сәлеметсіздер ме құрметті ата аналар мен балалар тіл дамыту сабағы бүгінгі сабағымыздың тақырыбы отбасы отбасы бір оттың яғни ошақтың басында өмір сүріп жатқан туыстық қатынаста тұратын адамдар әрбір адамның өз отбасы әкесі анасы атасы әжесі ағасы әпкесі қарындасы інісі болады отбасы мүшелері тату тәтті тұрады отбасы үлкен болуы мүмкін мысалы сенің әкен, анаң атаң әжең ағаларың мен әпкелерің інілерің болса ал кейде отбасы кішкентай да болады мысалы тек қана ана мен бала ең бастысы отбасында сүйіспеншілік болу керек суретке қара отбасы мүшелерін ата аға қарындас әже ата ана әке іні әпке және сіңлі сен байқадың ба аға және әпке өздерінен кіші туған қыздарды әр түрлі атайды қарындас ол баладан жасы кіші қыз бала ал сіңлі қыз баладан жасы кіші қыз бала Ол баладан жасы кіші қыз бала кім сіңлі қарындас дұрыс қарындас қыз баладан жасы кіші қыз бала кім сіңлі қарындас дұрыс сіңлі жұмыс дәптеріңде елу екінші бетті аш бесінші тапсырма отбасы туралы белгі сөздерді ата біріншіден белгі сөздердің не екенін есімізге түсірейік белгі сөздер заттың түсін дәмін қасиетін көлемін және де басқа сипаттарын білдіретін сөздер белгі сөздер қандай деген сұраққа жауап береді отбасы қандай тату мейірімді инабатты тәрбиелі ақылды үлгілі көңілді сыпайы білімді ақ көңіл, қолашық, үлкен әке қандай мықты қатал ақылды сабырлы денелі мейірімді қайырымды бауырмал үлгілі қайырымды мейірімді жан жылуы мол көмек көрсетуге дайын адамды атайды бауырмал туыс адамдарды жақсы көретін оларға мейірімді жанашыр болатын қамқорлық көрсететін адам ана қандай мейірімді әдемі сұлу нәзік ақылды жанашыр қамқоршыл ұқыпты инабатты сыпайы әдепті тәрбиелі инабатты әдепті тәрбиелі мәдениетті адамды айтады ата қандай кәрі ақылды дана ақшашты, әже қандай мейірімді қамқоршыл қайырымды дана сабырлы дана ақылды өмірлік тәжірибесі мол адамды айтады